қазақ даласында ұлы ойшылдар, ағартушылар, ақындар, жазушылар, данышпандар, көсемдер өсті, иә? Мектепке, балабақшаға барған жоқ, мектепке барған жоқ, институт бітірген жоқ, докторлық қорғаған жоқ. Бірақ олардың айтқан ойлары, олардың жазған дүниелері, олардың істеген істері әлі күнге шейін жаңғырып тұр және ұрпақтан ұрпаққа қала береді. Сондай мықтылар, сондай ұлылар қандай тәрбиеден, қандай білімнен өсіп шықты? Бұқар бабамыз айтады ғой, жал құйрығы қаба деп жабыдан айғыр салмаңыз, қалың малы арзан деп жаман қатын алмаңыз. Жабыдан айғыр салсаңыз, жауға мінер ат тумас, жаман қатын алсаңыз, топқа ірер ұл тумас дейді. Сонда мына қазақта бір ақ мақсат болатын, топқа кіретін, елдің қамын ойлайтын, ұлды туғызу, екінші оны тәрбиелеу. Яғни отаншылдық, елшілдік деген әрбір қазақтың жүрегінде берік орныққан еді ғой. Қазір өкінішке қарай біз осы бағытты жоғалтып алдық. Сондан біздің қазіргі кезде мынау жаңа бауырымыз айтты ғой өлеңде, өз кеудесін жылытуға жарамаған жан өзгенің кеудесін қалай жылытады деді ғой. Жаңа бауырымыз айтты ғой. Сол сияқты өзіміздің сол әрбір ата-ана ол баланы тәрбиелеймін деген сөз бар ғой, ол менің ойымша ол бос сөз. Баланы тәрбиелемеу керек, өзіңді тәрбиелеу керек. От деген ұғым бар қазақта, от, шоқ, энергия деген. Мынау сонда қазақтың бұрынғы несі қандай болған? Талпынысы, сұранысы. Сұранысы өте мықты болған, өйткені кез келген сұраныс ұсыныс тудырады. Егер біздің балаларымыз әлсіз, әлжуаз, көзінде оты жоқ, өлімсіреген болып туып жатса, ол сұраныстың жоқтығы. Сол отбасындағы біздің ата-аналар көбісі баланы менің болашағым, елімнің ертеңі емес, бір салмақ ретінде қарайды да, өздерінің өмір сүруіне кедергі келтіретін, әйтеуір туып болғаннан кейін асырау керек, әкешілік міндет атқару керек деп ойлайды. Амал жоқ. Ал шын мәнінде бұрын қазақтың интенциясы, яғни ойлау жүйесі қандай болған? Қазақ айтқан, ұл болсаң шоқ бол, шоқ болмасаң жоқ бол деген. Яғни кімнің ішінде оты болса, яғни әрбір ата-ана армандаған, мен отты бала дүниеге келсем деп. Өйткені абай айтады ғой, ішінде кімнің от болса, қар жауса да сөне ме дейді. Ондай бала ешқандай қиындыққа мойымайды екен, ешқандай формацияға мойымайды, ешқандай ситуацияға мойымайды. Ол отты бала, ол бұзып жарып өзінің еліне қызмет ететін үлкен азамат болады екен. Сондан Бұқар жырау атамыз тағы айтады ғой, алыстан қызыл көрінсе, манат емей немене көтеріліп шыққан соң, қанат емей немене, екі жақсы бас қос санат емей немене, хаммәтсіз ерге біткен мал бекер емей немене дейді да. Сонда осы энергияны араб тілінде хаммәт дейді екен да. Сонда ол хаммәтсіз, яғни оты жоқ адамға біткен малдың өзі береке болмайды екен ғой. Малдың өзі қоғамға пайда келмейді екен. Ал сондықтан бұл отты бала қайдан туады дегенде, енді үлкен сұрақ қой. Әрбір ата-ана қазір отты бала туғызғысы келеді ғой. А бізде қазіргі кезде неге біз осындай жағдайға жеттік, неге бұл сұраныс азайып кеткенде? Өйткені қазақ халқы кешегі зұлматтарда жер бетіне құрып кетіп аз қалған кезде халықтың сағы сынды, халықтың талғамы жоғалды. Ендігі соны халық айта бастады, әйтеуір аман болса болды, көз алдында қарайып жүрсе болды дедік. Енді бұл деді енді ештеңеге жарамайды. Енді қазір әрбір ата-ананың әрбір болашақ ата-ананың бойында арман болу керек. Отты бала дүниеге келсем, энергиясы бала, халыққа, жаңағы топқа кіретін бала дүниеге келсем деген арман болу керек. Бала сол арманнан жаралады. Немістің ұлы философы Ницше айтады ғой, бала сұрайсыңдар, оны қайтейін деп едіңдер дейді. Сендер бала сұрауға, бала өсіруге хақыларың бар ма? Сендер өз еріктерің, өз нәпсілерің иесісіңдер ме дейді. Сендер, ал бала деген не дейді? Бала деген ол жеңістің белгісі дейді. Бала деген ол сенің асып туу керек дейді. Бала дегеніміз ол алысқа сермелген нәрсе дейді да. Міне сондықтан әрбір үйленетін адам өзін тәрбиелеу керек. Мен дайынмын ба әке болуға, мен дайынмын ба шеше болуға? Бұл жауапкершілік, үлкен жауапкершілік. Сондықтан мынау хабардың да аты айтып тұр ғой, бүгінгінің кішісі ертеңгі кісі дейді. Яғни әрбір ата-ана мынау өсіп өскен бала
Мен кетем, бұл дүние бір керуен сұрайым. Сен де кетесің, мен де кетесің бұл дүниеден. Сонда осы елге, жерге ие болып қалатын, осы елдің иесі бүгінгі өсіп келе жатқан балдырған, бүгінгі өсіп қалған бала деп ойламайынша, балаға үлкен перспективада қарамайынша, бала тәрбиелі өспейді. Неге? Қазіргі ата-ана ол баласына менің балам деп қарайды. Менің балам, не істесем өзім білем. Бұл эгоистік көзқарас. Бұл сенің балаң емес. Бұл қазақтың баласы, үлкен өлшеммен қарағанда Құдайдың берген саған аманаты. Ал баланың, ата-ананың балаға беретін жалғыз-ақ нәрсесі бар дейді пайғамбарымыз. Ол жақсы тәрбие дейді. Егер балаңа жақсы тәрбие бермесең, ол аманатқа қиянат жасағаның. Ал аманатқа қиянат жасау 200 адамның белгісі. Сондықтан әр өсіп кеткен балаға ата-ана егер өзі ақыл жетпесе, қазақ айтады, ақылың жетпесе дейді, ақылды сатып ал дейді. Өзің ақылың жетпесе, өзіңді өзің тәрбиелей алмасаң, айналайын. Білетін адамдарға жүгін. Ең құрмаса, жұмасына бір рет үйіңе жақсы адамдарды қонаққа шақыр. Және жақсы адам келелі әңгіме айтқанда, ұлың соның оң тізесіне отырып, жақсы әңгіме тыңдасын. Негізі қазақ айтады ғой, атадан алтау туады, алтаудың ішінде біреу абадан туады дейді. Абадан деген, абат деген парсы тілінде көркем болып туады екен ғой. Сонда сол абаданын тәрбиелеу керек та, өйткені сол абаданы таққа мінгенде қалған атқа мінеді дейді. Ал абаданнан айырылғанда әрбіреу әрбір итке жем болады дейді. Мәшһүр Жүсіп атамыз айтады, ол баланы құнар жерге егіп, оны өсіріп шығару, және ол баланы өзіңнен артық қып тәрбиелеу дейді, бұл бағбанның ісі сияқты дейді. Және кім дегім дейді, өзінен артық қып бала тәрбиелесе, міне нағыз адам сол дейді. Бұрынғы қазақ дейді, топырақ таңдаған дейді. Топырақ деген не? Әйел таңдаған. Қазір кезде біздің жас жігіттеріміз әйел таңда өзіне болашақ жарын таңдай ала ма? Олардың оған білігі жете